Бәріңе сәлем, сіздермен бірге мен Кош. Бүгін біз Roblox'тан Мега Нуб ойнайтын боламыз. Яғни Мега деген нуб, в общем, түсінсеңіздер, түсінесіз. Крик. Лодин, яғни өлеңі қатты шығып кетті ғой. Өлеңі деген қалай кетті? Өлеңі деген. Не, былай да басамыз. Опты басайық. Міне менде ойдан нов. Неге нов? Бумага сені айырып тастаймын. Короче, бізге мына нубты ұрсын дейді. Мынаумен ұра ма? Эмоциясы. Эмоция, мынаны ұрайық. Так, так, оң қыптан жейді. Почти сет ұстамай отыр, шынымды айтайын. Эх, әне оң қыптан жейді. Все. Бірдеме дейді әйтеуір. Хорошо, хорошо, хорошо. Тез, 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 не істейік? Короче, мен мына ойынды білетін бойынша, мына ойында тек қана нубтарды өлтіресің и сен дамисың. Әне, сұрам кетті, мына оң жақта қараңыздар, мына секіретін жақта қараңыздар. Сол жерде әне өсетінге құттай пайыз қалған. Мен мына нубты өлтіремін, қазір сол толып кетеді, қараңыздар. Пайыз сол толып кететін сияқты. Өсуім керек қой, мен өспей жатыр. В общем, сет салмай жатыр. Сол толып өлу керек. Мына өліп, мына оң жақта толу керек. Өлтірдім. И енді келесі. Мен неге не келесі. Мен өткенмен дедім, келесі нәрсе толып кетті. Өлең ұнамайды. Өлең өшіріп тастау керек. Неге мына келесіне өтті, бірақ сонда толмайды. Да. Ана, не істейік? Мына жерде питон мәселелер бар, мінекей. Ол қазір осы питон 500 мыңды, 100 мыңды алсақ, бұл ақшаны екі есе береді. Ал мынау не де, міне а мынау ақшаны екі есе беретін, мына жейді. Ал мынау монета, бұл мынау да анау размерді ма кішкене үлкейді. Ал мынау екі есе сыйла береді. Осын 50 мың мен 100 мың мен 500 мыңды алу керек, короче. Так, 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 так. Ну, так, ұрынам. Кішкене қыпырым көп жеді. О, мен качокпын, е. Бетім жоқ качокпын. Неғып тұрсың сен, братишка? Сен енді неғып отырмаушы едің? Тұршы. Так. Бергеле, ну бас. Мә, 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 мә. Мә, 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 мә. Өлтіріп тастайсың ғой, мә. Менде қазір 12 сила. 22 или 25 сила керек қой, короче. Тік, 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 тік. Көтім, қолым, бәрін айырып тастадым. 2 сила 1 теңге береді де. Әне қашан кетіп жатсың? Так. Кім Roblox ойнайды, сол атын жазып кетіңдер. Такси бос ойнайтындар да бар арасында. Опа, өлтірдік. Мынаны өлтіру керек, короче. Бері келген. Ой, япық. Зык, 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 зык. Бізде 18, енді 20 болды. Не, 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 не. Не, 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 портал ма бізде ашылады бақ. Жоқ, оңбаған неме, неме, алып кеттің, Шек басын, мен, менікі, Ой, бұл үшін қанша? Кетші, оның басына алайын деп жүрсің, мал. Ой, өлтіріп үлгерген соң анау келемейді. Ажал, ана, ажал. Бұл да маған бір о, о, о. Так, келесі порталға тез өтіп кетейік. Жүгір, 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 жүгір порталға. Хорошо, жүгір барасың порталға. Деп өтетін өс Сен кішкене качок боламыз ба біз? Мынау кішкене качок тұр, анау арық. Мынау кішкене качок тұр, короче. Маленько. Не, качокны бастап. Цик, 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 мен алып кетейінші. Маған да керек қой, братишка. Сенен мықты дохуя керек бізге. Алып кетсең ба? Ол кетіп жүр. Е, алып кеткенсің ғой. Е, ума, мына бері. Неше теңге береді? 2 теңге береміз. Е, 10 жиға 3-ақ теңге ма? Ей, жазды. Ана, мен қайда? Е, дәу, салам алейкум. Зік, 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 зік. Ұрасың, қашасың. Ол ұрады, ал біз ұрамыз. Ол ұрады, а, тиіп кетті. Ұрасың, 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 қашасың. Ол ұрғанда біз ұрып. Все тиген жоқ. О, тиді, тиді, ай, бой! Ұрып атсың, не істеп? Қатып кетті ғой, әсет деген. А, өлтіріп кетті. Короче, телепорт ете салдым. Телепортация қайда? Телепортация. Мына менюді басайық. Не, меню басылмай. Меню. Жоқ, мынау. Жынды ма, не істелмейді? Міне менюда ғой, міне. Мына басамыз, и міне. Кіріп отырық па? Енді кіріп келеді. Оны партаның алдына шығарып жібересің. Бұның ішінде зиян заттар дохуя. Бұны сен бүйтіп тұр шегесің, нахуя дейсің. Сатып алайықшы. 20 теңге. Жүгіреміз, жүгіреміз. Не барайық? Қазір бір неға 2 дейміз. 100 монета. О, күшті. И зато аласың. О, ақша. Мына ақша жетпейді. Это мен. Так. Ну, бас, сен қара, бір соққымен. Ай, 2 соққымен. О! Мынаны өлтіре сал, качок болып кетесің. Да, екінші порталға кеттік. Сатайық. Сатпай жатырмын что-то. Не, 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 не. Мен ойнама, ойнама. Бақырып жатыр ғой, еба. Даусым жай шықса кешіріңіздер. Бірақ сірә кешірмейсіздер. Қайда анам, не? Не? О, мал өлтіріп ұрлап кетті ғой, мынау ешек бас. Не, мал не ұрлайсың, а? Титан өлтірейін дегенде. Телепортация жатыр мына жақта, телепорт. Мына жақтың басына жүгіресің, оның ар жағына. О, не, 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 о, қасқа. Сенің косойлар ұқсап қорқып кететін. 12? Чё за? 10 болса, демек бізге 1000 монета береді. Так. Соны құттап тұр. Так. Менде 100 сила. Короче, качок боламын қазір. Отыра берсек. Елге сен де керексің маған. Әне шықты, шықты. Берге, берге. Әтет қыламыз. Ұрмай тұрады, ема. Нә, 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 нә. Ұрсайшы. Нә, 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 нә. Ой, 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 құрап тұр. Біліп тұрмын ғой. Не кете бересің алысқа? Жақындасайшы маған. Не, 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 не. Абыш, абыш, абыш. Ұрма, ұрма, өлесің. Ууу, зато өліп қалды, е. Құлап кеткен ғой. О, өзгердік. Қандай болады екенбіз? О, мынандай да жоқ. Давай, мә, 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 атат қаламыз. Сабай, ме, ақша алдым. Е, не телепортты жасамайсың, а? Е, дәу, қалайсың? Ай, өлем мен тұрмын қазір. Айттым ғой өлемін деп. Зато келіп өлтіре саламын. Так, мына жерде бір тез тез алып тастайды. Мынаны басады екен мына. Все, мына мені басады, мынаны басамыз и все. Сразу теттен жүгіресің. Осыдан качок болмай. О, ұрып жіберейін. О, өлтірдік. Мә, 32 болмай. Че там, ну бас, дәм болып денеңнен айырып қалдым. Все, 200 болдық. Минус басайын. Істемей жатыр менде че-то. Істемей жатыр менде басайын. Міне. Ақшаны 2 есе толтырып алу керек. 32. 32. Мына 1600 теңге. Мына 5 есені бас жіберейік. Все. 64-ін жинасақ, бізде мысалға 3200 теңге береді. Демек, мына 64-ін жинау керек, короче. Мен дамып кеттім мен уже. Мен качокпын. Мен ақылдымын да қойып кетсем. О, Титан, салам алейкум. Мә, 100 қысы кетті одан, ужас. О, Титан өлтіріп кетті. Тағы бір качок жаман. Так, біз осы тарапқа келдік. Өлең күшті да. Өлең керемет. 15 сыйға. Качок болса. Алты. Керемет екен дос. Не, не, өлетін қалды. Өліп қалдым міне. Келесі дейін формама келдім. Аяқ қызық екен ше. Қатты да. Бір уровень. Так, пошел. Ну, вот так список, не будет. О, 40. Там 26. Все. Ломай, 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 ломай. Барлап кетті. Тут же 77 сила, еба. 60 бұны. Ана шығатын уақыты болады екен. Точно шығатын уақыты болады ана. Қазір шығады. Қазір шығу керек ше. Қайда шықты? 650 сила кетті. Не, сен силаңды жоқ қой, жаққа барасың. Неғып барсың? Достар, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Сенімен бірге мен, Еркош. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Пока, пока, чао.